Elimizde ayaqsız qalğan qurulus köp. Qazır Respublika boyunca 150-den astam nısanın jımısı toxtap tur. Turalap qalğan ğimarattardıñ dena mektep, balabaqşa sekildi älömettik nısandar. Ondağı şaruanın şatqayaqtığına berisi 5, arısı 10 jıl bolıptı. Саладағы жүйесі жұмысқа кім кінәлі? Қордаланған мәселені шешудің жолы қандай? Елордалық тілшіміз Кәмшат Мұхамеджан мамандардың пікірін тыңдап, жағдайды саралап келді. Жұмысы жылдап тұрып қалған нысанның бірі елордадағы мына тұрғын үй кешені. Сәнімен сәулеті келіскен ғимараттың салынып жатқанына 7 жыл болған, бірақ әлі аяқталмапты. Арадағы ұзақ үзіліске мердігерлердің алаяқтығы себеп дейді жауаптылар. 5 қабатты бұл тұрғын үйдің құрылысы 2015-те салынып басталыпты. Кейін жылға жетер жетпестен аяқсыз қалған. Алғашқы мердігер компания жобаға бөлінген қаражатты кәдесіне жаратып, тайып тұрған. Салдарынан қазығы қағылған баспана орта жолда қалып қойған екен. Шаруасы тұралап қалған құрылысты қазір Нұрастана компаниясы жалғастыруға кіріскен. Жұмыстар ретінде жүріп жатыр. Қазір бізде абаттандыру жұмыстары, ішкі және сыртқы құрылыс жұмыстары толығымен бұйырса, осы күзде бітіп қаламыз. Бізде әр блокта 20-15 пәтерден. Басы бар аяқ жоқ нысандардың саны жыл санап азаймаса кемімей тұр. Ресми дерекке сүйенсек, елде құрылысы бітпеген 150-ден аса ғимарат бар екен. Қарағанды облысында 27, Елордада 16, Түркістан облысында 11, Маңғыстау облысында 10 нысанның шаруасы бітпей тұр. Жауапты министрлік болса, қазіргі күні жер-жерде аяқсыз қалған жобаларды қайта пысықтау жұмыстары жүріп жатқанын айтты. Жергілікті әкімдіктердің ақпарынша құрылысы ұзаққа созылған нысан саны 154, 50-і инфрақұрылымдық жобалар. 55-і әлеуметтік нысандар, ол мектеп, балабақша, емхана. Ал 40-ы тұрғын үй құрылысы. Аяқсыз қалған жұмыстар барлық өңірде пысықталып жатыр. Құрылыстың тоқтауының негізгі себебі уақытылы қаржыландырылмауында. Елдегі бітпей қалып қойған құрылыс мәселесін жуырда Мәди Ахметов те көтеріп депутаттық сауал жолдаған болатын. Оның айтуынша аймақтардағы жобалардың біріне қаржы жетпесе, енді бірінің мердігері жауапсыз. Салдарынан әлгі жобаға енген мектеп, балабақша, емхана сынды нысандарды халық сарыла тосуға мәжбүр. Осыдан барып, Бұқараның билікке сенімі жоғалады деді. Біздің үкіметтен сұрап отырған негізгі мәселеміз жаңа жобаларға миллиардтаған халықтың салығынан түскен ақшаны жұмсай бергенше, мына былайша айтқан кезде етек жеңімізді жинап, өзіміздің осы 10 жылдап, 15 жылдап салынбай тұрған, орта жолда тоқтап қалған жобалардың бір былайша айтқан кезде ревизиясын жасап, нақтылап соны бітіруге бағытталған бір тізімді арнайы жасақтап, нақты шешімдер қабылдасақ. Осылайша министрлік өкілі атап өткен себептің бірі қымбатшылық кезде тендерге түсуге құрылыс компанияларының құлықсыздығы екен. Одан қалды мемлекеттік органдар мен мердігер арасындағы сот процестері даудамайы тағы бар. Салдарынан бөлінген қаржы желге ұшып, өтеусіз қалып отыр. Кәмшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.